Ал Израиль ауыл шаруашылық саласында әлем елдер арасында алдыңғы қатарда тұр. Жерінің басым бөлігін сөлейт бұл шағын ел өзін өзі азық түлікпен қамтамасыз етіп қоймай, өнімдерін экспортқа да шығарып келеді. Алайда жергілікті фермерлер кәсібінде шешімін таппаған мәселелерде жетіп артылады. Рани Барнес есімді фермер әсіресе анар ағаштарын мақтан тұтады. Әр жеміздің салмағы 1,5 келі. Бөлігі Европа, АКШ пен Ресейге экспортқа кетіп жүр. 50 жылдық тәжірибесі бар Ранидің ауыл шаруашылығы жөнінде білмейтін жоқ. Ең басы бұл ауыр еңбекті қажет ететін кәсіп екенін жақсы түсінеді. Хай-тек саласында бір нәрсені ойлап тауып, Сингапурде компания ашып, компьютерлерге толы кеңсе жалғалып, рахаттанып жұмыс істеуге болады. Ауыл шаруашылығында жағдай өзгеше. Ағашты ексең, одан алыс ешқайда кете алмайсың. Өз егістігімдегі әр бұтақ пен ағашты жатқа білемін. Израиль ауыл шаруашылығы үшін онша қолайлы ел емес. Жерінің басым бөлігі шөлді. Су жетіспейді. Егістерін суару үшін фермерлер көп ақша төлейді. Сол себептен өнімдері де қымбат. Дегенмен ауыл шаруашылығы өнімдерінің экспорты жылдан жылға артып келеді. Мәселен, Рани Барнес жылына 10 мың тонна жеміс пен көкөніс жинайды. Израильде ауыл шаруашылығында озық технологиялар кеңінен қолданылады. Мысалы, тапшылап суару жүйесі немесе ылғалдықты компьютерлермен бақылау. Ағаш түбі құрғап қалса, арнайы қондырғы суару қажеттігі туралы SMS жіберді. Ең күрделі мәселе жұмысшылар. Израильдіктер ауыл шаруашылығында еңбек еткісі келмейді. Палестиндіктерді жалдауға болады, бірақ қазір олардың саны аз. Бұрын Газадан жалдайтын едік, қазір Газа аймағы жабылған. Жұмысшыларды Таиландтан әкелеміз. Бір қызығы, олар үшін жеке салық жылына 100 мың доллар төлеймін. Сондай-ақ, олар үшін зейнетақы төлемдерін аударып жүрмін. Бұл ақылға сыймайды. Өйткені олар бұл жерде зейнетақы алмайды ғой. Фермердің айтуынша, мемлекет көмектеспесе де кедергі жасамаса болар еді. Бюрократия мен шамадан тыс реттеу көп. Ранее жұмыс бабымен Европада жиі болып тұрады, онда кәсіп жүргізу едәуір жеңілдейді. Салық төлесең болды, қағаз толтыруға көп уақыт жұмсамайсың. Жансұлу Дүйсенәлі, Сергей Услендер, хабар 24.